Глубокое ауданда Солнечное кентіндегі арнай әлеметтік қызмет көрсету орталығында тәуелсіздік күніне орай қайырымдылық кеші өтті. Шарада аймақтың танымал әншілері өнер көрсетіп, қарттардың көңілін аулады. Әріптесім Мадина Сүлейменова игі шараның куәсі болып қайтты. Арнаулы әлеметтік қызмет көрсету орталығында 100-ден астам қарт бар. Олардың 40-қа жуығы ерекше күтімді қажет ететіндер. Мекемеде қарияларға бар жағдай жасалған. Орталыққа демеушілер жағы үнемі қаржылай көмек көрсетіп отырады. Солардың бірі Мархабат мүгедектер қоғамдық бірлестігі. Біздің концертімізге келетін болсақ, мына қоғамдық ұйым, Мархабат қоғамдық ұйымы, мүгедектер қоғамдық ұйымы бізбен мына 10 жылдың көлемінде көп жұмыстар атқарып келе жатыр. Биылдың өзінде мына мартта басталған марафон акциясының аясына 200 мың астам қаражаттарын бөліп, бізге мына үлкен залды толығымен қамтамасыз етіп берген мемлекет. Қазіргі кезде де міне осы 90 айында қарттарға көмек жасап, 200 мың теңгенің сертификатын беріп, бізге мебельді жабдықтауға екінші этаждағы фойені жабдықтауға қолғабыс көрсетіп жатыр. Мұндағы қарияларға еріктілер жиі келіп тұрады. Жыл сайын оларға көңілді концерттік бағдарлама ұсынып дастархан жаяды. Олардың жалғыз басты қарттардың жайлы өмір сүру жағдайларын жақсартып, жасауда рөлі өте зор. Олардың қолдауы мен көмектерінің арқасында 200-тағы адамдар қоғамға қажет екендігін сезінеді. Бүгінде осы шараларды өткізу аясында жаңағы концертіміз ұйымдастырылып жатыр. Қарттар үшін мұндай жиындар жиі өткізіліп отырады, дегенмен бүгінгі шараның орны айрықша, дейді Тұрсын Құсанова. Бүгінгі концерт өте жақсы өтті. Және жастардың мынандай білімді болып, мұндай қабілетті болып жатқанына мен тіпті көзіме жас алып отырдым. Тек сендердің қолыңда, тек қана болашақтар сендердің жастардың қолында. Қарттардың қуанышты жүздері мен ыстық лебіздері кештің ұйымдастырушылары үшін ең жоғары марапат, дейді Мархабат кезет мүгедектер қоғамдық бірлестігінің өкілдері. Мадина Сүлейменова, Асхат Ордубаев, Алтай ақпарат.